толықтыру үшін ұстаз тілек атты бағдарлама жасап келдім. Қазір сол бойынша тезірек бүгінгі сыныпта, бүгінгі сабақта досымызға өздеріңе не тілейсіңдер, солны қазір мына сыныптан шығатын ойлар арқылы айтамыз, иә? Қайырлы күн, шәкірттерім, сандығымнан шыққан ойлар шабыттың нұры болсын, жүректеріңізге жылу мен сенім сыйласын. Жақсы, кім шығады? Сандықтағы ойларды шығаруымыз керек. Фатима, келе ғой. Не тілейсің? Сәттілік. Раяна, келе ғой, тез. Амина, дайын тұр, келесіге. Тез болса ғой. Сендерге достық тілеймін. Жақсы, Перзат, тез келе ғой. Молодец, жақсы, Айсұлтан келе ғой, тез. Баса ғой. Сүйіспеншілік. Бәріміз тату болайық, сүйіспеншілікте болайық. Жақсы, келесі келе ғой. Елжан, тез. Адина. Мейірім. Айта ғой. Оқына сөзді оқы. Жақсы балалар, біз сендермен ғажайып бақ деген ертегіні оқыдық, иә? Оқыдық, талдадық, мазмұнын бәрін айттық. Қазір енді осы ертегі бойынша сендерге WordWall бағдарламасы арқылы викториналық сұрақтар қоямын. Сол сұрақтарға жауап беруіміз керек. Сендер қаншалықты оқытыңдар мазмұнын, осы сұрақтар арқылы мен білетін боламын. Бастайық па, балалар? Иә. Жақсы. Ал кеттік. Бірінші сұрақ. Асан мен Қасен кімнің көмегіне жүгінді? Адина, келе ғой. Дана қарияға. Адина өзіға жауап береді. Кімнің көмегіне жүгінді? Дана қарияға. Жақсы, отыра ғой. Келесі. Жасы кіші болса да ақылы артықты аға тұт деген қарияның сөзінің жалпы мағынасы. Аян, келе ғой. Кіші болса да ақыл болса құлақ ас. Жақсы, кіші болса да ақылды болса құлақ ас дегенді білдіреді екен. Жақсы, келесі сұрақ. Ертегінің негізгі кейіпкерлері кімдер? Фатима, келе ғой. Жақсы. Келесі сұрақ. Дайын отырамыз, е балалар. Дана қарияға қай шәкірттің жауабы ұнады? Расул, келе ғой. Кенже, үшінші шәкірттің, е? Жақсы баса ғой. Жақсы. Келесі сұрақ. Мал шаруашылығымен айналысқан кейіпкер. Амина, келе ғой. Қасен дейді. Дұрыс па, балалар? Иә. Дұрыс. Дана қарияның көзіне жас алуына себеп болған жауап. Қай жауап? Перзат, келе ғой. Қай жауап? Тезірек, Перзат. Жоқ, қай жауап? Иә, бұл жерде балалар жаңағы екі кейіпкер кімге келеді? Дана қарияға келеді. Қария содан кейін шәкірттен сұрайды, иә? Үшінші шәкірті жауап береді. Жаңағы сияқты, мен бұл алтыннан не істеуші едім дейді. Саялы баг орнатушы едім дейді. Жақсы, келесі егін шаруашылығымен айналысқан кейіпкер. Асан. Асан, жақсы. Ғажайып баг ертегінің қай түріне жатады? Асылай. Қандай ертегі? Қиял ғажайып, жануарлар, өсімдіктер, тұрмыс, салт ертегісі дейді. Қандай ертегі? Қиял ғажайып ертегі екен. Жақсы балалар. Балалар, келесі тапсырма жақсы болады. Оқулықтың 68-ші бетіндегі 9-шы тапсырмаға қараймыз кестеге. Тезірек кестеде не берілген? Берілген оқыш не берілген? Ертегіде жағымсыз кейіпкер бар. Кейіпкерлерінің жақсы қасиеттерін сипаттап жазды. Жақсы, ертегі кейіпкерлерінің жақсы қасиеттерін сипаттап жазды. Тезірек жұптық жұмыс 30 секунд берем. Тезірек ақылдаса аламыз бір-бірімізбен. Тез.
қараймыз тезірек қараймыз да ақылдасамыз. Асан қандай кейіпкер, Қасен қандай кейіпкер? Асан мен Қасеннің біреуінде ұлы бар, біреуінде қызы бар, иә? Одан кейін 4 шәкірт берілген, қария берген тезірек жұбымызбен ақылдасамыз. Айсұлтан тезірек болдар. Жақсы. Бірінші, Асан қандай кейіпкер? Айсұлтан айта ғой. Қандай? Адал дос. Жақсы. Қасен қандай? Мейірімді. Өйткені тапқан сандығын кімге әкелді ол? Асанға әкелді. Жақсы. Енді Асанның қызы, Қасеннің ұлы бар. Иә, ол туралы оқығанбыз. Олар қандай кейіпкерлер? Қандай кейіпкер деп ойлайсыңдар? Қандай кейіпкер? Ұлы бар. Олар қандай еді екеуі? Не істеді ол екеуі? Сандықты алып алды ма? Не істеді? Біз бұл сандықты... Біз онсыз да баймыз. Бұл осап не істейміз еді? Біз онсыз да баймыз деді да. Асенге берді. Иә, әкелеріне әкел берді. Жақсы. Келесі тапсырма сендерде қазір бірнеше әріптер берілген кестеде. Бұның ішіндегі әріптерден жаңағы ертегіге қатысты сөздерді табуымыз керек. Қандай сөздер бар? Жер. Сол сөзді белгілеміз керек. Жер. Қария. Ертегі бар ма? Бар. Келесі керек қайсы. Жер. Жақсы. Келе ғой. Есатай. Сандық. Келесі. Келе ғой. Тарақтай жерін бөліп берді достар. Жақсы. Салмасын бе? Қандай сөз бар? Шәкірт дегенде тұр, е? Жақсы. Келесі ал, кел. Қай сөз тауып алдың? Кетпен, дұрыс. Қасен кетпенмен жер қашап жүргенде сандықты тауып алады екен, е? Жақсы. Балалар, келесі тапсырма топтық жұмыс. Қазір сендерге тапсырма беремін. Бұл бізде алтын сандық. Енді, Исатай, егер сендер қазынаға толы алтын сандықты тауып алсаңдар, не істер едіңдер? Қазынаға толы сандық тауып алсаңдар, сендер не істер едіңдер? Мұқтаж адамдарға беруші едім. Адамдарға керек заттарын беруші едім. Жақсы. Балалар, бүгінгі сабақ сендерге ұнады ма? Қазір сабақты қорытындау үшін біз мынандай рефлексия алып келдім. Қазір осы бойынша сабағымызды қорытындап жіберейік. Кімге ұнады? Ұнады дегендеріңіз қол көтеріңдерші. Ұнады дегендер. Ұнаған балаларға қазір бізде... Сен ойланғансың, бірақ әлі де нақтылық пен тереңдік жетіспейді. Бұл дұрыс жолдың басы. Ізденісті жалғастырсаң, сен де ақиқатқа жақындайсың. Бүгінгі қадам ертеңгі жетістіктің негізі. Менде бүгінгі сабағым әдебиеттік оқу сабағы 4-ші сынып ғажайып бақ ертегісі желісінде өтті. Бұл сабақ қиял ғажайып ертегісі балаларға қызықты болды деп ойлаймын. Бұл сабақты жүргізу барысында түрлі қосымшаларды қолдану арқылы балалардың ертегінің мазмұнын қалай ұққандығын, ертегіде не туралы айтылғандығы туралы қорытындылау болды. Одан кейін сабақтың басында және сабақтың соңында жасанды интеллектті пайдалану арқылы балалардың психикалық ахуалдарын туғызу, одан кейін
жаңағы сабақты қорытынды соңында рефлексиясында 3 биді пайдаландым. Өйткені бұл 3 бидің жаңағы сабаққа байланысы бар. Сол себепті осы 3 биді алдым.